Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, эфирде «Спорт Тайм» хабары және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі кейіпкері бокстан жоғары санатты жаттықтырушы Бақыт Жазықбаев. Бақыт Алматы облысында жақсы нәтижесімен танылып жүрген жаттықтырушының бірі. Шәкірттердің арасында халықаралық сайыстардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері бар. Атап айтсақ, бокстан Азия аламанында дараланған Әнел Құдайберген де бұрынды спортшылардың ұстазы. Сол жақын арада осы Қазақстан несі бойынша заң шықты, залға кіруге рұқсат етілді. Сонымен залға кірдік, енді тазауа әрине жақсы ғой, бірақ залға жетпей, өйткені боксер болғаннан кейін біз рингте чувствовать етуіміз керек. Иә, мешоктарымыз болуымыз керек, оның үстіне размеркаға бәріне осы зал керемет қой. Қанша бір жарты айдан көп далада жүріп қалдық қой. Балалар да зал сағынып қапты міне. Сондай ынта, ықылас, махаббатпен жұмыс етіп жатыр балалар. Ырзамыз. Өте жақсы. Пайдасы болған шығар, залға деген құлшыныс, иә? Иә, залға деген құлшыныс асты балалардың, көбейді балалардың. Сондай сүйіспеншілікпен келіп жатыр қазір. Байқалады, өте байқалады. Талдықорғандық бапкерлер жаттығу залдары жабық кезінде де уақытты бекер жіберген жоқ. Алдыңғы хабарларымыздың бірінде өрендердің карантин кезіндегі дайындығы жайында айтқан болатынбыз. Бақыт Жазықбаев та көктем мен жаз айларында балаларын баптады. Дегенмен бокс залының ашылғаны дұрыс дейді бапкер. Қайтадан жалғасқан жаттығудың аз-маз жаңалықтары мен өзгерістері де бар болып шықты. Қазір енді жаңа маусым ғой. Жаңа маусым болғаннан кейін залға енді кіріп жатырсыздар, иә? Балалар біраз уақыт дайындалмай қалғандары бар. Бір жаттығу барысында процесте жаңа өзгерістер бар ма? Осы жаттығулар енді? Иә, енді қазір біз көбінесе аптасына 2 күн жаңағы физический дейді ғой, жаңағы нагрузкаларды қостық. Қазір аптасына 2 күн жаңағы круговой тренировка дейді. Сол программаны кіргіздік. Қазір жаттығулар сонымен балалардың күшін физикалық тұрғыда, аха, күшін арттырып жатырмыз. Соған жұмыс жасап жатырмыз. Арасында жаңағы школасы бар. 2 күн пары бар, одан кейін барып көбінесе жаңағы качка дейді ғой, жаңағы ауыр соққыларға төзімділікке соған бағытталып жатыр жаттығудың көбісі. Өйткені залға кіргенмен де әлі жарыстар болып жатқан жоқ, соған дейін жарысқа рұқсат берілген кезде дайын болу үшін дайындап жатырмыз. Мұндағы балалардың құлшынысы зор екенін байқау қиын емес. Жалпы Жетісу жерінде балалар мен жасөспірімдер боксының дамуы қарқынды дейді мамандар. Бұған өңіріміздегі үлкен бәсекелестік өз септігін тигізіп отыр. Алматы облысының біріншілігінде топ жару қиынның қиыны екен. Бапкерлер арасында мұның өзі үлкен жетістік саналады. Алматы облысында кіші жасөспірімдер боксы өте мықты, өте жақсы дамыған. Конкуренция қатты өткен. Өйткені әр жерде аудан, район, қала бәрі жерде қатты дамығанда бізде Алматы облысының чемпионатында чемпион, облысының чемпионын шығару тіпті қиын. Призердің өзін шығарса, призер шығарды деп айтады да. Өйткені мына кіші жасөспірімдер де көп те, аудан, район конкуренция қатты мықты. Сондықтан бокстың деңгейі Алматы облысында өте мықты. Қабылдай береміз, бәрін аламыз. Кейбіреулері басында боксқа қалғандары қалады ғой, шыдағандары өте төзімділері қалады. Басында келеді, бір-екі рет парға тұрады, таяқ жейді, өйтеді, кетіп атады, кетті. Шетінен келіп атады, кетіп атады. Қалғандар сол. Жетемін дегендер сөйтіп ақын жетеді ғой. Салыстырмалы түрде Бақыттың бапкер болғанына көп уақыт бола қоймапты. Балаларды баптағанына биыл тура 6 жыл. Нәтижесі көңіл қуантады. Әсіресе бұрымды боксшылардың жетістіктеріне қол соғып қойсаңыз артық етпейді. Бұл ретте ауызға ең алдымен түсетіні әрине сол Әнел Құдайберген. Азия біріншілігінде жұлдызы жанған жерлесіміз қазір ұлттық құрама қатарында ел намысын абыроймен қорғап жүр. Қазірде талантты жастар жүр, соның бірі Диана. Бокспен айналысқаныма 3 жыл болды. 3 жылдың ішінде еңбек ету керек екенін түсіндім. Ең бастысы еңбек етпей ешқандай жеңіске де ешқандай еңбекқорлық та түкте болмайды. Ең бастысы еңбек ету керек. Соны білдім. Ешқашан да берілмеу керек, мұңаймау керек, ылғи да алдыға жүру керек. Және берсе жолынан, бермесе қолынан дегендей айтады ғой. Сондай сөздері мотивация болады да, басынан көбінесе. Қыздар да осы Анелден кейін залға көп келіп жатыр. Міне Дархан қызы, Диана деген қызым бар міне. Биыл Қазақстанда 81 келі салмақ дәрежесінде үздік үштіктен көрінді. Сол үшінші орын алды. Енді ары қарай мына өзіміздің Жетісу мемлекеттік университетінің дене шынықтыру және спорт факультетінде оқиды.
ағай әлі арғарай боксасам деп, әлі әйелдер асында жаңағы результат көрсетем деп қуантат, еңбек етіп атыр, қалмай жатты бұдан талантты қыздардың бірі. Оның артында бұдан кішірек жаңағы қыздар бар, елеусіз Диана деген, соң жаңағы Көкенбаева Жұлдыз деген жақсы-жақсы қыздарым бар. Қазір олардың ізін басып, мен өзімнің қызым келе жатыр. Сол шәкірттер бірінен бірі талантымен асып түсіп, қуантып жатқан жайы бар. Бапкердің өз қызы да әке жолын қуыпты. Диана да әкесіне еріп залға келіп жүр. Оның шәкірттерімен бірге бокспен шұғылданады. Ешкімнен қалмауға тырысады. Талапты қыз біраз дүниені үйреніп қалыпты. Осы қызым жаңағы төрт қызымның ішіндегі осы жаңа ынтасы бар спортқа, соның ішінде боксқа ынтасы бар осы қызым. Сол әке мен де боксқа қатысайыншы деп өзі ынтасын білдірді. Соңен болар баланың белін бу дейді, бетін қақпа дейді. Сондықтан да осы қызымды батамды беріп өзімен бірге қазір алып келіп жүрмін жарыста. Сол біраз бір 4-5 айдай болып қалды. Ақырындап жаттығу жасап жатырмыз. Қабілеті бар, қабілеті бар. Жақсы. Қуантатындай қабілеті бар. Итер, жақсылап, жақсылап дейміз. Аха, алдығатай. 1. О, жақсы. 1. Аха. 1-1. А, жақсы. Қозғал арғатай. 1-2. Хорошо. Қозғал арғатай. Жақсы. Бақыттың бағын жаққан әрине бұрымды шәкірттері. Оған жоғары санатты жаттықтырушы дәрежесі әнелмен Азия біріншілігіндегі жетістігі үшін берілді ғой. Алайда ол қыздармен бірге қазір ұлдарды да жаттықтырады. Олардың да арасында болашағынан үлкен үміт күттіретін өрендер жоқ емес. Соның бірі Дулат Тұрсынғали дейтін жас спортшы. Оп! Хорошо. Разға кетіп. Оп! Хорошо. Шеу! Оп! Оп! Хорошо. Мен осы боксмен шұғылданғаныма 6 жылдай болып қалды. 9 жастан бері қасып келатырмын. Облыстың чемпион болып атанған 2005-2006 жылдар арасында. Сосын республиканский турнирлардың көбісін жеңгем. Үшінші әрқалай орындар бар. Осы профессиональный боксер болғым келеді. Головкин сияқты сондай мақсатқа жеткім келеді. Өзі қабілетті өте. Енді ал айтады ғой, қабілет бір бөлек, еңбек бір бөлек. Енді еңбегі мен қабілеті жарасса, вот нәтиже көрсететін баланың бірі бұйырса, өте талантымен тамсандырады деп сенемін, сеніммен айта аламын уақыты келгенде. Қазір өзінің спортқа деген, осы боксқа деген ынта, ықыласы, махаббаты керекше. Жаттығудан қалмайды, еңбек етеді, тәртіпті. Келе алмай қалатын болса, міндетті түрде қоңырау шалады. Ағай, менде осындай жағдай еді. Бүгін рұқсат па, сұранып кетсем, осылай-осылай деп ата-анасына да көмектеседі. Жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, лап соққаны, ойнағаны ерекше. Жаңа маусымда талдықорғандық бапкерлер балалардың дайындығын жан-жақты пысықтап жатыр. Енді карантин жағдайында кеткен есені қайтарудың қамы ғой. Оның үстіне өрендердің деңгейі де әркелкі. Дайындық деңгейлерін жоғарылату үшін, әр олардың шеберлігін арттыру үшін бақыт бастаған мамандар физикалық жаттығуларға көңіл аударуда. Все, давай кет, уақытқа жұмсаймыз. Бокс. Негізі. Аха, жақсылап, оң жаққа, сол жаққа. Бокс болғаннан кейін, қазір бокс силовой болып кетті. Қазір көбейсе күшке көп көңіл бөледі. Сондықтан да жаңа тактика, техника мен қатар осы физикалық тұрғыда көп көңіл бөлеміз. Көбінесе жаңағы осы ауыр темірлермен качать етеміз балаларды. Иә, жақсы, оң жақпен айландырамыз, сол жақпен майландырамыз. Аха, оңға тартамыз, соңға тартамыз. Қазір одан кейін қыздардың спорт бұл қыздарда айналысып атқаннан кейін қыздар да бар. Қыздарға көбірек көңіл бөлем. Көп көңіл бөліп атырым қазір физикалық тұрғыға. Жақсы, жақсы, концовка. Концовка, концовка. 20 секунд қалды. Бақыт осындай дайындықтың барлығына төзіп, мінез танытқандарға сенеді. Алдағандай сайыс болса да, намысты қолдан бермейміз деп отыр. Өйткені жастардың құлшынысы зор. Қандай тапсырма берілсе де, барын салып орындайды. Қазір біз қандай жарыс болса да дайынбыз. Тек жарыс болса болғаны, қазір енді жарыс болып жатқан жоқ. Қазір қай жарысқа болса да, біздің жігіттер сақадай сай деп ойлаймын.
облыс чемпионаты болсын, аймақтық чемпионат болсын, дайынбыз. Жарысқа рұқсат берілсе, жарысқа қатысуға дайынбыз. Жігіттер де, қыздар да дайын. Дайындықтың бәрі соған дейді? Соған, аха, дайындықтың бәрі соған. Именно мынандай жарыс деген қазір негізі өзімізде өтетін Кубок Жетісу бар еді, қатысатын қызылдарымыз бар еді. Енді ол қазір белгісіз болып тұр. Мына әлем бойынша жүріп жатқан індетке байланысты. Сондықтан да енді індеттің беті қайтып бәрі дұрыс болса, жарыс басталса, ойлаймын біз дайынбыз деп жарысқа қатысуға. Қазір бокста ең жақсы комбинация алдын қолмен шақырып атака шыққан кезде арт қолмен стрелетті, одан кейін кетіп бауырға қайды. Осы комбинация алдын қолмен шақырады, мен аспа шақырады, мен жүрдім, оп, и қайтан оп, ұрат, кетіп бауырға ұрат. Ол алдын қолмен шақырғанда қарсылас міндетті түрде ол шабуылға шығады, ол өз заңдылықта. Міне соны қазір көрсетеміз. Оп, аха, вот, келді, мен түрді, оп, мен жүгірдім, оп, хорошо, болса, аха, өте, өте ыңғайлы, оп, оп, хорошо. Осы комбинациялар бар. Одан кейін жүгірген кезде алдыға түртіп, жүгірген кезде артқа қарай тоқтатады, түртіп артқа, арт қолды қосады, оп, міне, оп, бос, осы жерде түртті, мен жүгірдім, оп, оп, неожиданно жүгіре бастайды. Міне, оп, хорошо, жақсы. Одан кейін кетіп, бос, аха, оп, хорошо. Бақыт үлкен әулеттің баласы, жеті ағайынды. Бокстан бос уақытында анасының үш бауыры мен әпке қарындастарының қасынан табылады. Әрине қазіргіде қарбалас уақытпен жиі бас қосудың реті келе бермейді. Ал бастар қосылған кездері міне осындай үлкен дастархан басына жиналып үлкендердің батасын алады. Кішкентай кезінен бастап еңбек қор болған. Иә, қарапайым өзі, ешкімнің көңілін қалдырмайтын ақ пейіл бала. Осы балаларға бәріне жақсылық жасасам деп отыратын. Иә, айтып артынан ерген бауырларына сол несі болса, айтып бару болса тартып, спортқа да осы балалар тартып еді. Балалар кішкентай бармады, әйтпесе көп тартты қалаға. Бәрі малда кешке дейін мал үйде жүре бермесін деп үйретсең де ешқайсысы көнген жоқ қой. Інілері ма? Інілері ма? Содан сол жетінші класста, жетінші сынып бітіріп, сегізге неғанда Талдықорғанға кетіп қалған. Қайынсіңілімнің үйінде жатты, әкелерінің нелерінің жанында жатып. Соларда бір жағынан көмекші болып, бәрі қамқорлығын көрсетіп, өсті сөйтіп бала шағайты өріп, бірінде бірі қарап. Бапкердің анасы айтқандай-ақ, ол артынан ерген інілерін спортқа баулады. Дәуренді күрес залына алып барғанда осы бақыт болатын. Ол қаладағы шаруаларынан, жаттықтырушылығынан босай қалса, ауылға асығатын. Мұнда да уақытын бос өткізген емес. Не соның арқасында жаман болған жоқпыз дейді інісі Дәурен. Ағам доспен айналысқанда, соны енді қалаға оқу кеткеннен біз ауылда қалдық та. Соны қаладан келген сайын спортпен айналысыңдар, жүгіріңдер деп, суббота басқа жүгіртіп, бірге турникке тартылып, сосын жаңағы бокс ауыр болады, саған күреспен айналыс деп, соны күреске дайындап, енді өзіміз ауылда жаңағы ауылдың күресімен жаңағы маты жасап қойып, жаңағы ауылдың балаларымен шынықтырды. Тексеріп тұрады ғой, суббота басқа сені қалай болып жатыр. Солай соң қалаға 2001 жылы Талдықорған политехникаға колледжге түсіп, өркен спорт кешеніне күреске апарды өзі жетектеп. Ағайымен сөйлесіп, міне мен бауырым күресемін дейді, күрессінші деп. Соны сол жерде күресіп, соны үлгі тұтып, осы ағам сияқты боламын дейді. Енді сол қала қаласа, сол спорт саласында ағамның артынан жүріп жаңағындай жаттықтырушы болсақ, шәкірт дайындасақ па деген бір үлкен арман мақсат бар алдыға қойған. Спорттан бөлек талдықорғандық бапкер бауырларын еңбекке баулады. Ең алдымен өз үлгі болуға тырысатын. Қара шаңырақтарының қасынан орын тепкен мынау үлкен үйді де ешкімді жалтамай ақ өздері салыпты. Жалпы мұндағы құрылыстың барлығы ауызбірліктерінің, еңбекқорлықтарының жемісі деуге болады. Сол қазір ауылға үлкен үйге, үлкен шаңыраққа келіп мына
сенбі жексенбі күндері осы бауырларыма көмектесіп осылай бірігіп ауыз бүліктен бала кезден осы біздікі жұмыс жасап бірігіп үлкенімен болғандықтан осы інілеріме қамқор болып көбінесе білмегендерін үйретіп со еңбекті бірге істейтін жайымыз бар. Суббота воскресенье көмектесіп шөп шауып стройкасы болса стройкасы деп иә ауыл деген жақсы ғой бұл бұның бәрі спорт еңбек міне осындай жұмыстың өзі бір спортқа баулу бір жағынан қандай ауыр жұмыс болсын сол қазіргі шәкірттеріме де айтатыным сол үйде еңбек етіңдер жұмыстан қашпаңдар әке шешелеріңе көмектесіңдер деп әрқашанда бақыт 1980 жылы қаратал ауданы абай ауылында дүниеге келген 9 сыныпқа дейін өз ауылының мектебінде білім алды бала кезінен атақты спортшы болсам деп армандапты теледидардан танымал спортшылардың жеңісін көріп өзі де сондай болуды мақсат тұтқан мен оқыған білім алған мектепке бара жатамыз ол біздің ауылымыздан 2 шақырым қашықтықта сол осы ауылдан өзімнің кластастарым сыныптастарым 7 ұл 2 қыз болып оқыдық сол құрдастарымызбен ертеңгісін шығамыз сосын кейін 5 метр алдыға 10 метр артқа жаңағы бір бірімізбен ойнаймыз ғой төбелесіп барамыз иә сөйтіп барамыз алыс демейсіздер иә алыс демейміз сол қазіргі балалар да сол солай оқып жатыр енді осы мына абай ауылының ішінде бүйтіп келесі ауылда ма сонда аха мынау сарбұлақ елтай ауылында аха мында бастауыш класс қой мында 4-ке дейін оқыдық 4-тен алға 11-ге дейін сол елтайда сол үлкен мектепке барамыз ол кезде былай тас жол болып па еді иә осындай болды тас жол болды сол көбінесе күннің жаңағы ыстығы мен қатты суығында ғана ғой сәл ыстықта енді ыстықтайсың күн суықта жаурайсың кішкене жаурайсың енді бала кезде жаураған сезбедік енді сөздің шыны керек ойнап асырсап бір бірімізбен ойнап барамыз ойнап қайтамыз жақсы 9-ға дейін оқыдым 9 сыныпта сол қалаға спорт сол арман мақсат сол әлем олимпиада чемпионы болсам екен деп жаңағы ермахан ағаларымызды көріп ол туған ауылынан әлемге әйгілі спортшылар шықса дейтін арманымен бөлісті жастар мықты болса деп өзі де ауылында бапкерлік етіпті ауылымнан өзім жаңағы бапкерлік болып жұмысқа кіргеннен кейін бір жыл істегеннен кейін жаңағы қалада содан кейін ауылға келіп осы ауылымның балаларын тәрбиелесем спортқа боксқа баулысам деп бір жылдай жұмыс жасадым ауылға келіп сол моменттерде уже менің жаңағы қаладағы шәкірттерім жаңағы жақсы результат көрсетіп жаңағы биік шыңдарға аяқ баса бастаған кезде уже қолымда аса көп тимей кетті ауылға келе алмай балаларға көңіл бөле алмай кеттім өйткені уақытым жетпеді өйткені сбор бар жаңағы жарыстар бар көп сбор жарыстарға шығып кеттім да ауылдың балалары қазір кішкене тоқтап сол балаларымыз ақырындап қазір еңбек етіп жатыр сол осы ауылдан өзімде бір арман басқа видтан болса да енді елдің абыройына еліміздің ауылымыздың атағына сол бір арман бар осы ауылымыздың бір жігіттері еліміздің көктен желбіретіп әнұран шырқатып атса ареналарда оны телевизордан көріп отырсақ қуаныш бақыттыкі жай арман ғана емес бауырларымен ауылдағы ағайынмен ақылдасып жастарға бір спорт зал салып берсек деп отыр жоспарлары бар бұл енді болашақтың еншісіндегі шаруа енді сол ауылда құдай бұйырса енді бір арман мақсат бар жаңағы бір өз бауырлар болып жаңағы ағайын туыс болып бір жақсы бір спорт зал салып жаңағы ауылдың балалары дайындалса сол жерде бір кілем жаңағы бокс зал болып жаңағы мықты шәкірттер шықса деген сондай бір қыз ойдамыз да сондай бір сол салада бір үлкен қызмет етсек енді етіп жатырмыз алла қаласа соны ары қарай жалғастырып мықты бір шәкірттер дайындалсақ па деген арман мақсат бар енді алдыға қойған енді құдай бұйырса алла нәсіп етсе жаңағы спиртной напитокке жақындамай жаңағы
арақ темекісі жаңағы содан аулақ болып жаңағы білімді білекті жүректі болып әдемі сұлу сымбатты болып жастар өссе арманымыз ғой жаңағы артымыздан келе жатқан ұрпақ жаңағы ағайын туыстар жаңағы ауылдың тұрғындары сондай мықты болса екен деп өзіміз армандаймыз сондай. Бақыт Жазықбаевтың бұдан да басқа арман мақсаттары бар. Жаттықтырушы ретінде оның ең бастысы әрине кезінде өзі шықпаған биіктерден шәкірттерін көру. Осы жолда күнде апта сайын тынбай еңбек етіп жатыр. Бізде көп уақытын алмай сәттілік тілеп жолға шықтық.